7-ші курстың гос этапы бірінші және екінші этап осы 2024 жылдан бастап өзгерді. Яғни біз бірінші этапта тест тапсыратынбыз кәдімгідей, ал биыл соңғы 9 сұрақ өзгерген болып келді. Яғни соңғы 91-ге дейін кәдімгі сұрақтар келеді. Бұрынғы тесттерде кездескен сұрақтар келеді және жаңада тесттер қосылады. Одан кейін 91-ші сұрақ біткеннен кейін 92-ші сұрақтан бастап сіздерге ситуациялық жағдай беріледі. Мысалы, баланың дене температурасы 38-де бір нәрсе, жаңағы тыныс алу жиілігі жоғарылаған деген сияқты. Сіз оған бірінші диагноз қоясыз, яғни пневмония деген диагноз, немесе астында кеуденің тартылуы, тек тыныстың жиілеуі деген сияқты тұрады. Одан кейін келесі кнопканы басқаннан кейін сіз бағанағы алдыңғы сұраққа өте алмайсыз. Именно осы соңғы 9 сұрақта алдыңғы сұраққа мүлдем өте алмайсыз. Пневмонияны белгіледіңіз, одан кейін келесі сұрақты бастыңыз, емі шығады. Мысалы, қандай ем бересіз, немесе қандай сатылы пневмония, орташа, жеңіл, ауыр дәрежелі деген сияқты. Және де содан кейінгі 3-ші сұрақты басқан кезде осы ненің жаңағы зерттеу әдісі, немесе қандай препаратты қолдансақ болады, қандай препарат бұл неге жанама әсерін береді деген сияқты сұрақ қояды. Яғни 92, 93, 94 бұл бір ситуациялық есеп, бірақ 3 түрлі сұрақ келеді. Одан кейінгіде 96, 97, 95, 97-те бір сұрақ келеді. Мысалы, бізде ол қалқанша без, яғни гипотиреоз ауруы, оған қандай препарат қолданылады және де қандай зерттеу әдісі жасалынады, яғни қалқанша безін ультрадыбыстық зерттеу деген сияқты сұрақ келді. Үшіншісінде де дәл осылай, жаңағы 97, 98, 99, 100-ші сұрақтарда солай. Бұл сұрақтарда сіз мүлдем артқа қайта алмайсыз. Яғни мен жағдайымда былай болды, яғни пневмонияда белгілендім. Одан кейін екіншісінде уже диагноз қойылып тұрады, соған ем тағайындаңыз дейді. Одан кейін үшіншісінде де солай кете беретін болады. 7-ші курстың госының екінші этапы осы 2025 жылдан бастап бұрынғыдай ОСК, яғни практикалық дағды емес, біз кейс түрінде талдаймыз, яғни ситуациялық есепке біз жауабын беретін боламыз. Яғни бір ситуациялық есепте бізде 5 сұрақ болады. Бұл 5 ситуациялық есеп анафилактикалық шок балалардағы және үлкендердегі, одан кейін ИБДВД бойынша келеді, яғни интеграцияланған балаларды емдеу ауру деген. Одан кейін жүрек тоқтау кезіндегі көмек, одан кейінгі гипертониялық криз кезіндегі көмек және де жүктілерді физиологиялық жүктілікті жүргізу болып келеді. Осы 5 жаңағы тақырып бойынша ситуациялық есеп келетін болады. Яғни бұл жерде де сіз артқа қайта алмайсыз, сізге 1,5 сағат уақыт беріледі. Мысалы, анафилактикалық шок кезінде маған жаңағы бұл қандай диагноз деген сияқты келеді. Анафилактикалық шокты белгілейсің, одан кейін ол кезде қандай препаратты енгізесің, қандай положенияда жатқызасың, одан кейін тағы сондай сұрақтар келді. Бірінші жаңағы қызметкерлердің көмегі қандай болады деген сияқты. Ал кенеттен жаңағы жүрек тоқтау кезінде не істейсің, сафар үштігі, қатты тақтайға жатқызасың, одан кейін жаңағы қолдың қою деңгейі деген сияқты сондай сұрақтар келеді. Ал гипертониялық кризде бұл кезде жаңағы препараттар келді. Бета-адреноблокаторларға қандай препарат жатады деген сияқты. Яғни бұл 2025 жылы бізге алғаш енгізілді. Біз оны жаңағы наурыз айында білдік, наурыз айында апробациядан өттік. Біз алғашқылардың бірі болып тапсырдық. Бұл келесі жылы бізге енді бірінші тапсырып тұрғандықтан жеңілірек болды, жеңілірек сұрақтар қолданылды. Ал келесі жылдан бастап бұл жаңағы күрделендірілуі мүмкін. Себебі біз жаңағы тәжірибедегі болдық, студенттер ойлана ала ма, түсіне ала ма деген сияқты деңгейде өттік. Биылғы 2025 жылда гос 7-ші курстың емтиханында бізде бірінші кезде жаңағыдай қиындықтар болды, яғни база, НСН базасы қатып қалып жатты. Одан кейін сұрақты белгіледік, келесі сұраққа өтудің орнына ол 2 сұрақ аттап кетті. Одан кейін жаңағыдай сондай сетпен проблемалар болды. Мысалы, біз 9-да кірдік, 9-да кірген кезде компьютерлер қатып қалды, істемей қалды, сұрақтар басылмай қалды. Сондай жағдайлар болды. Тіпті жаңағыдай следующий вопрос деп басқанның өзінде 2 сұрақ аттап кеткенін айтып жатырмын ғой. Мысалы, 95-те тұрсаңыз, сіз 97-ші сұраққа өтіп кетесіз деген сияқты жағдайлар болды. Тіпті белгіленбей қалған жағдай да болды. Мен өзім бір сұрақты апелляцияға бердім, және де ол апелляцияның жаңағы дұрыс деген шешімнің арқасында маған 1 балл қосылды. Одан кейін жаңағы екінші этапта дәл сондай жағдай болды. Азында 9-да тапсыруымыз керек еді, база істемей қатып қалды. Сонымен біз 1,5-2-де барып қайтадан сол тестті тапсырған болатынбыз. Тіпті менде жаңағыдай тестті бастау деген жазудың өзі шықпады, мысалы азанға барған кезде. Сондай проблемалар болды биылғы жылы. Бірақ келесі жылы осының бәрі жаңағыдай жөнделіп, студенттердің жағдайы жасалынатын шығар деген үміттемін.